Былтырғы жылдың 11 айында бюджет қаржысының 92,5% игерілді. Бұл айтарлықтай жақсы нәтиже саналғанымен, игерілмеген қаражаттың сомасы ой қалдырады. Әңгіме 2220 миллиард теңге жайлы болып тұр. Халықтың тұрмысын жақсартуға сеп болар қыруар қаржы неліктен жұмсалмай қалды. Анығын Бақыт Топтаева айтып береді. Былтыр ұлттық қордан бөлінген 220 миллиард теңге игерілмей қалды. Бұл әкімдіктердің халықтың әл-ауқатын жақсартуға бағытталған қаржыны орнымен жұмсап, пайдаға жарата алмауының белгісі. Мақсатты трансферті игеру жөнінен қай әкімдіктер көш соңында, жұмысты сылбыр жүргізгендерге заң жүзінде қандай жаза қарастырылған? Анығын саналы секундта тарқатайын. Студияда Бақыт Топтаева, армысыздар. 2022 жылы игерілмеген бюджеттің 15 миллиард 800 миллионы үнемделген қаржы екенін бірден айта кеткен жөн. Қалған 204 миллиард 800 миллионы қазынаға қайтқаны. Қаржы министрлігінің мәліметін қолдана отырып, Финпром бюджетті игеру жөнінен ірі шаһарлар мен облыс әкімдіктерінің рейтингісін жариялады. Былтырғы жылдың қорытындысы бойынша Қызылорда мен Қостанай өңірлері және Шымкент қаласы әкімдігі қазынадан бөлінген қаржыны дерлік 100%-ке игерген. Сол сияқты Түркістан, Солтүстік Қазақстан, Шығыс Қазақстан, Павлодар, Ақмола және Жамбыл облыстары бюджет ақшасын 95-96%-ке игерген. Ал рейтингтің соңғы орында тұрған аймақтың бірі Батыс Қазақстан облысы. Өңірге бөлінген 19 миллиард теңге әуел бастан жоспарланғандай жұмсалмады. Атап айтқанда, бұл облыста қаржының көп бөлігі автожолдардың күтімімен жөндеу жұмыстары, білім беру, кәсіпкерлікті қолдау, коммуналдық шаруашылық салаларына бөлінген ақша игерілмейді. Маңғыстау облысы былтыр қаржының 84%-ын ғана игере алған, яғни 17,5 миллиард теңге бюджетке қайтты. Кестеден көріп тұрғандарыңыздай, тұрғын үй құрылысы, сондай-ақ облыс орталығы, моноқалалар мен ауылдардағы инфрақұрылымды дамытуға және қоршаған ортаны жақсартуға арналған қаражаттың мұрты бұзылмады. Көштің ең соңында Астана қаласының әкімдігі тұр. Бас шаһарға бөлінген бюджет қаражатының 68%-ы ғана жаратылған екен. Дәлірек айтар болсақ, 60 миллиард теңгеден астам қаржы игерілмеді. Оның 20 миллиардтан астамы тұрғын алаптарының біріндегі сорғы және сүзгі станциясының құрылысына арналған. Сонымен бірге сақалды құрылыс атанып кеткен нөмір 3-ші жылу электр орталығына деп бөлінген 13 миллиард теңгеден астам қаржы сол күйі жұмсалған жоқ. Көлік инфрақұрылымы, жастарға арналған баспана сияқты өзге де жобалар ақша бола тұра қаржыландырылмады. Айта кететін бір жайт, Астана қаласының әкімдігі мен Батыс Қазақстан облысы антирейтингте алғаш рет ілініп тұрған жоқ. 2021 жылда бюджетті игере алмағаны белгілі. Қолданыстағы заңнаманың икемдекенін ескерсек, бұл қаражатты басқа мақсаттарға жұмсауға болатын еді. Мәселен, бір өңірде мектепті салуға қаржы жетпей жатады. Игерілмеген қаржыны соған бағыттауға болатын еді ғой. Кешенеуніктің процедураларды уақытылы орындай алмай, қаражат екі арада тұрып қалатын жағдайлар жиі болады. Бюджеттік бағдарламаның әкімшілері қаржының игерілмей жатқанын біле тұра, ақша жетпей жатқан салаға аудармайды. Өйткені төмен рейтинг әкімдік басшыларының мәнсабына еш әсер етпейді. Тіпті жоғарылап жатқанын көріп те жатырмыз. Жобалық сметалық құжаттарға түзету енгізу, атқарылған жұмыс бойынша актілерді уақытылы толтырмау, конкурстық процедуралардың созбаққа салынуы және қазынашылық органдарға төлем есебін дер кезінде тапсырмау. Міне, бюджетті игермеудің негізгі себептері осылар. Түптеп келгенде, игерілмеген бюджеттің әрбір бабы үшін лауазымды тұлғалар әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сай жауапкершілікке тартылады. Кодексінің 234-ші бабы 1-ші тармағына сәйкес бюджет қаржысын тиімсіз жоспарлағаны немесе тиімсіз жұмсағаны үшін шенеуніктер 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлеуі тиіс. Бюджеттің игерілмеуі жыл сайын қайталанатын құбылыс екенін ескерсек, мұндай әкімшілік жазаның тиімділігі аз болып тұр. Анығы осы.